АКШ жоғарғы соты студенттердің қарызын кешіру үшін күресіп жатқан президент Байденнің екінші рет апелляциясын қарайды. 4 ай бұрын Америка Құрама Штаттарының президенті білім алуға қарызданған ел азаматтарының несиесінен 20 мың долларға дейін жеңілдік жасау туралы шешім шығарады. Бірақ бірқатар штаттың судьялары мемлекет басшысының жоспарын заңсыз деп таныған. Енді Джо Байден олардың шешімін өзгерту үшін жоғарғы сотқа шағым түсірді. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Нұрбек Бекен баяндайды. Tam zayında AKŞ Prezidenti Joe Biden COVID'ke baylanıstı 20 milyon adamın karızın jeñildetu turalı şeşim çıkardı. Bilim alu üşin karızdanğan studenttiñ jıldık tabısı 125 000 dollarga jetpese, jäne 250 000 dollarga jete qabıl tabısı bar eler zayıptar üşin oku waqtısın jeñildetetin mälimdegen bolatın. Bıraq Texas ştatının okurukluk sudyası Mark Pittman buğan tosqaul koydı. Жүрек жұтқан судья өз шешімін қарашаның 10 күні шығарған. Ендігі Байденнің бар амалы жоғарғы соттан төрелік сұрау. Өйткені республикашыл 6 штат сотқа жүгініп, Джо Байден өкілеттілігін асыра пайдаланбақ деп шағым түсірді. Олардың уәжі мұндай қомақты қарызды кешіруге тек Конгресс құқылы. Мысалы, менің атанам әлі де студенттік несиелерін қайтару үстінде, оған осы жылдар бойы пайыздық мөлшер көбейді. Яғни олар 20 жыл бұрын алған ақшамен салыстырғанда қазір әлде қайда көп ақша қарыз. Меніңше бұл үлкен мәселе. Үкімет осыған байланысты дұрыс әрекет жасаса екен деп тілеймін. Тіпті болмаса пайыздық мөлшерлемені азайтса, үлкен көмек болар еді. Жоғарғы оқу орнының бағасы өте қымбат. Президенттің осыған орай әрекеттеніп мәселені қолға алуы жақсы деп ойлаймын. Себебі біз 40-50 жасымызға дейін сол алған біліміміздің ақысын төлеумен өтеміз. Сол үшін өзімізге ұнамайтын түрлі жұмысқа тұрамыз. Жақсы жағдайда өмір сүре алмаймыз. Сондықтан қарыздың бағасын біраз болсын түсірсе жақсы болар еді. АКШ президенті бір реттік пандемия кезінде көмек арқылы кемі 20 миллион адамның 400 миллиард доллар қарызын кешірмек болды. Бірақ республикашылар бұл шешімге қарсы. Ал демократтар пандемия кезінде республикалық партияның елдегі ірі компаниялардың 2 триллион доллар салықтан босатқанын алға тартып отыр. Олар олигархтар емес, қарапайым халық бүгінгі жағдайда мемлекет қолдауына мұқтаж деп есептейді. Қарызын азайту үшін 23 миллион студент онлайн өтініш беріп қойған. Егер жоғарғы сот республикашыл топтың талабын дұрыс деп тапса, амалсыз олар қарыздарын өтей бастайды. Бірақ сот қандай шешім шығаратыны белгісіз. Тыңдау келер жылы ақпан айында белгіленді. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтоннан.